Баршаға сәлем! Бүгін Headliner бағдарламасынан көретіндеріңіз. Роза Әлқожаның үлкен ұлы анасының ізін басып ән айтып шықпақ. Режиссер Елзат Ескендердің фильмі Пусанда өтетін кинофестивальге жолдама алды. Көрермендерін сағынған Астана балет театрының әртістері ашық алаңда өнер көрсетті. Құпыям жұмбағым, бір мұңым бір бағым сағындым. Әй, жүректің дертенім, көріктім көркенім, бақытты ертегім сағындым. Роза Әлқожаның үлкен ұлы анасының ізін басып ән айтып шықпақ. Жаңалығын желі арқылы жеткізген әншінің айтуына қарағанда, тұла бойы тұңғышына ән айтып шығуға қолқа салған, тыңдарманға Апош Сарбас деген атпен танылған әнші ағасы екен. Актерлікті тәмамдап, енді академияға түскен бауырының дауысына разы болған сазгер әнші Апош ағасы ұлыма ән сыйлады деген Роза ханым Мұратхан Ахметбектің сөзіне жазылған Қазақтың даласы деген әнді ұнатқандарын айтты. Әншінің тағы бір жаңалығы, ұлы бейбарыс алдағы уақытта жаны жомарт тағы бір жанның демеушілік етуімен орындайтын әніне бейнебаян таспаламақ. Атасының бозығы, әжесінің бозығы, біздің үйдің қызығы, бала бала балапан. Осындай ұл бар мекен, осындай қыз бар мекен, жаным көкем, жан бөпем, бала бала балапан. Режиссер Елзат Ескендердің әбіл фильмі Пусан қаласында өтетін Азиядағы ең ірі Asian Project Market кинофестиваліне жолдама алды. Ең ірі жобалар ғана қатысатын аталмыш шараға биыл Азияның 18 елінен 22 жоба қатысады деп жоспарланып отыр. Бұған дейін Елзат Ескендердің өлі-ара туындысы 21-ші Пусан халықаралық кинофестивалінде Сонжи Эворд аталымы бойынша бас жүлдені қанжығасына байлаған. Сондай-ақ аталмыш кинокартина 2016 жылы халықаралық Пусан кинофестивалінде үздік қысқа метражды фильм аталымына ие болды. Ал ағымдағы жылдың маусым айында Адасқақ фильмі үздік деп табылып, швейцариялық фондтың 20 000 франк қаржысына қол жеткізді. Түрлі жанрдағы 137 фильм үміткер болған халықаралық қордың жүлдесінен тек 7 кинокартина ғана қор мүмкіндіктерін пайдалана алды. Киногердің алғашқы толық метражды бұл туындысы 2017 жылдың күзінде түсірілген. Сонымен бірге киносыншылар таңдауы 2016 байқауында үздік қысқа метражды фильм аталымын иеленген. Елзат Ескендір осылайша рухани қажеттілік пен көрермен сұранысын қанағаттандыратын тың идеялары арқылы татымды дүниелер жасауды жалғастыра бермек. Шопанның өмірінен сыр шертетін әбіл кинокартинасы да жеңіс тұғырынан көрінеді деген үміттеміз. Көрермендерін сағынған Астана балет театрының әртістері ашық алаңда өнер көрсетті. Еліміздегі оқшаулану режимі салдарынан жарты жылға жуық уақыт көрермен қошеметіне бөлене алмаған театр ұжымы жаздың соңғы аптасында ашық аспан астында қойылым қойды. Театр сүйер қауымның қатысуынсыз қойылған спектакльдің татымсыз екенін алға тартқан театр ұжымы желіге жүктейтін кезекті жаңа бейнежазбаны ашық аспан астында түсіруді жөн санапты. Өз кезегінде Нұр Сұлтан қаласындағы Ботаникалық бақтың басшылығы мен қала әкімшілігі театрдың бұл бастамасына қолдау білдірген. Әртістерге театрда дайындық жасау жұмыстарын жүргізуге рұқсат берілгендіктен қазір жаңа маусымға дайындық басталып кеткен көрінеді. Жуырда шығармашылық ұжым Конституция күніне орай театр алдында тікелей эфирде Ұлы дала мұрасы атты концерттік бағдарлама ұсынған еді. Мерекелік кеш барысында бірнеше жаңа қойылымдар ұсынылды. Соның ішінде карантин салдарынан премьерасы кейінге шегерілген Сұлтан бейбарыс туындысы көрерменге жол тартты. Төтенше жағдай кезінде де тынбай еңбек еткен әртістер қыркүйек айының 2-ші жартысында барлық санитарлық шараларды сақтай отырып, көрерменмен қауышпақ.
әнші Динара Сұлтан желдегі парақшасында қазіргі қыздардың табиғи сұлулығы туралы сөз қозғады. «Мен қай жағынан болсын, табиғи болғанды ұнатамын» деген өнер иесі кезінде Суперстар байқауына қатысқан кезде өз еркінен тыс продюсердің шашын бояп, қала берді, үстіне жартылай ашық көйлектер кигізгенін айтып, өткен естеліктерімен бөлісті. Ал бүгінде табиғилыққа түбегейлі бет бұрған Динара ханым қасын жұлып, шашын бояп, әуреге түспейтінін айтады. Қазір тренд бәрінің ерні граната жарылғандай, кірпік жабысқан, қалай бетін жуады екен деп таң қалам деген Динара Сұлтан жазбасының соңында нәзік жандылардың бір-бірінен аумайтынын тілге тиек етті. Белгілі рок әнші, композитор Виктор Цойдың ұлы Ресей президенті Владимир Путинге режиссер Алексей Учительдің әкесі туралы түсірген фильмін көрсетпеуін сұрап өтініш жасады. Өнер иесінің ұлы Александр Цойдың сөзіне сүйенсек, ол әкесі жайлы таспаланатын туындының сценарийін алғаш оқығанда түсірілім жұмыстарына қарсы болыпты. Александрдың айтуынша, фильмде көрсетілетін әншінің Латвияда жол апатынан көз жұматын тұсынан басқа оқиғаның барлығы ойдан шығарылған. Желдегі парақшасы арқылы жанайқайын жеткізген аңыз адамның ұлы шындыққа жанаспайтын фильм түсірушілерді әкесінің беделінен пайда табуды көздеп отырғандарын айтады. Алайда Ресейдің мәдениет министрлігі Виктор Цойдың ұлынан Алексей Учительдің фильмін көрсетпеуін сұрағаны жөнінде өтініш түспегенін жеткізген. Ешқандай шағым түспегендіктен министрлік тарапынан фильмді шығаруға куәлік берілгенін атап өтті. Тарихы терең шведтік Абба тобы 40 жылдан соң сахнаға қайтып оралды. Топ мүшелері 2021 жылы жарыққа 5 әнін шығарып, өздерін сағынған тыңдармандарын қуантпақ. Жыл басында шығармашылық ұжым екі жаңа туындыларының күз маусымында жарыққа шығатынын хабарлаған болатын. Сонымен бірге олар бірнеше әннің жазылып жатқанын да айтқан еді. Дегенмен орын алған әлемдік індетке байланысты біраз кешіктіріліп жатқанын жеткізді. Соған қарамастан өнер иелері келер жылы жаңа әндердің көрерменге жол тартатынына уәде беріп отыр. 2018 жылдан бері аталмыш топтың қайта бірігуі мүмкін екендігі жайлы ақпар айтылып келеді. 1974 жылы жер жаһанға танымал болған өнер ұжымы соңғы ән жинағын 1982 жылы ұсынған екен. Американдық әнші Билли Айлиштің ата-анасына қыздарының Джастин Бибердің әндерін тыңдаған сайын көңіл күйінің бұзылып, көз жасына ерік беруі қатты әсер еткен. Тіпті олар сол үшін Айлишті емдетпекте болған. Жақында батыстың белгілі әуе толқындарының бірінде болған оның анасы Мэгги қызының тыңдармандары біле бермейтін осындай қызықты ақпаратпен бөлісті. Әсіресе Мэгги Биллидің Джастиннің орындауындағы «As long as you love me» әнін тыңдаған сайын тоқтаусыз жылайтынын айтады. «Біз Би студиясына бара жатқан кезде жолда осы әнді бірге тыңдадық. Ол бірден әдетінше жылап сала берді. Қайтар сәтте тағы да осы әнді қойдық. Ол қайтадан көз жасына ерік берді» деп. Өткен жағдайды есіне алған әншінің анасы Биллидің Бибердің кез келген әнін тыңдаған сәтте көңіл күйінің өзгеріп сала беретінін жеткізді. Білуімізше, «As long as you love me» бейнебаяны жарыққа шыққан сәтін тағатсыздана күткен Билли туындыдан кейінде үйреншікті әдетіне басқан. Айлештің өзі де анасының сөзін жоққа шығармайды. Әрине, қыздарының бұл жағдайы ата-анасын біраз уайымға салса керек. Олар Айлешті арнайы маманға емдетпекте болған. Берген сұхбаттарының бірінде Билли 12 жасында Бибер тәнтілестерінің бірі болғанын айтады. Ол керемет адам. Бибер осы дәрежеге жету үшін көптеген қиындықтарды бастан кешірді деген ол жатын бөлмесін әлемдік жұлдыздың суреттерімен толтырып тастаған. Isn't it lovely, all alone? I made a glass, my mind of stone. Tear me to pieces, skin and bone. Hello, welcome home. Әзірге осы бағдарламаның қызықты сюжеттерін YouTube-тан көре аласыз. Сондай-ақ Instagram-дағы Айқұлақ ETV парақшасына да жазылуды ұмытпаңыз. Іңкәр Қайратқызы, хедлайнер.